Мамыр айының соңы мен маусым айының басы татар-башқұрт ұлт өкілдері үшін үлкен мереке. Егіннің барлығын отырғызып, жақсы өнім берсін деген ниетпен сабан той мейрамы аталып өтеді. Татаршадан аударғанда сабан соқа, той той дегенді білдіреді. В наше время этот праздник он. Қазіргі таңда бұл мереке татар-башқұрт ұлттарының салт-дәстүрі ретінде қарастырылады. Сондықтан біз оның пішінін қазіргі заманға сай етіп жасауға тырысамыз. Мәдени мұраларды сақтай отырып жаңа элементтер қосуды әдетке айналдырдық. Республикалық сабантой мерекесі жыл сайын ұйымдастырылатын шара. Аталған мейрамның үлгісі түрік ата-бабаларымыздың көшпенді салтына ұқсас. Олай дейтін себебіміз алдыңғы жылдары Атырау, Орал, Қарағанды қалаларында өтсе, биыл ару қаламыз Алматыда қолға алынған. Ұйымдастырушылардың пікірінше, қазіргі таңда бұл мейрамға татар башқұрттар ғана емес, басқа ұлт өкілдері де атсалысатындықтан интернационалдық мерекеге айналған. Татарлар үшін бұл расында да үлкен мереке. Барлық татарлардың бас қосатын күні десек те болады. Қандастарымыз қаланың түкпір-түкпірінен келіп жатады. Кейбіреулерін мен тек қана сабантойда көремін. Сонда да амандық саулық сұрасып, жылды қалай өткізгенімізбен бөлісіп тұрамыз. Шара бірнеше аймаққа бөлініп ұйымдастырылған. Біріншісінде концерттік бағдарлама өтсе, ал екіншісінде дәстүрлі татар күресінің палуандары бақсын асты. Ал танымал скрипкашы Марат Бисенгалиевтің симфониялық оркестрі бұл жолғы шараның сәнін кіргізді. Орталық мәдениет және демалыс саябағында өткен шара шамамен 5000 адамның басын қосқан.